Ассаламу алейкум, хурматли жамагат. Бүгүн бизди студияда конакта халкыбыздын белгилүү кызы, устаз, филология илмилеринин доктору, республикада илмий-гуманитар институтунун баш колдокчусу Эркелана Пахаратынын кызы Фатима келгенди. Фатима мага жоолашып келген 8 март байрамында алышлайман ширунун халкы арасы байрам күнүндө саңана көп жетишимле, эселлик, саулук, буга негиликтен ашкалыктарын барысында тежейме саңа. Сау болуңуз. Ана былай биргеле биздин республикада тишируулага, аналага да көп насып саулук эселлик тежейме. Фатима, сени биз баарыбыз да билебиз, биздин халкыбыз да биледи. Илмүүчүлөрүң көп деле. Филология илмуланы доктору деген аталай бош берилмейди. Ана тил менен көп жылдан күрөшөсү. Китаптарыңа чыккан, жүздөн артык илмүүчүңдө чыккан да. Сени чыгармачылык ишиңе бир карайык. Сен назмула жазганың мен эшиткенме, билеме, институтта заманында да жаза эдиң. Ол себептен бу жоолашып келе турган 8 март байрамга сен кесиң назмуларыңда не зат була билдиргезлейси, булай не затлардын үстүнөн жазаса бир бу савгаларың да кайдан келгенли, алардын үстүндө бир хафар айтайык. Сау болуңуз, рахмат. Алгышлаганыңыз үчүн да, мени булайга чакырганыңыз үчүн да. Түз айтса, рахмат, мен бүтөө жашоому Илмий тинтүү институтта кесибизни, литературабызны, тилибизни, фольклорубузну айнытыр жанынан энди мабиңге дере жашаган жашоому атаганма. Филология илмилеринин докторуна жазган докторлук диссертациямы аны китап этип саатданы чыгара турама. Аны була эки китапны дагы да хазырлаганма. Ол да тилденди. Ол улуу болушлук болдукту институтту окуганларга, школду окуткан устазларга да, сабийлерге да. Эмне үчүн десеңиз, биз Азияга көчкүнчүңө дери тилибизни Азиядан келгенден соң узбек, казак тилине да кошулуп келгенди. Таза тилни жыйып 10 000 жуук сөзүнү жыйганма. Ол диссертациямда да 40 түрк миллетине теңлештирип ол китапны мен басмага азырлаганма. Аны чынында да бизге Бисмолла келели институтка, сизге ма бу былай темаларга бизге Ленинградга, Германияга, Турцияга, кайдам Астраханга, Казахстанга, Узбекистанга бу тилдерден жазган илмий иштериңизди ийгиз деселе, биз аңга көрө илмий иштерин ийип барганма. Мен алай була 100 артык илмий ишим барды. Алай ол илмий ишле Казахстанда, Узбекистанда китаплада чыгып, бизге келмейин, биздин окуучубуз, биздин студентибиз, биздин соктабыз аны көрмөй калады. Мен аланы жыйганларым баарын бирге жыйып, сборник статей кесим атымла баарын да бирге жыйып ишими азырлаганма, чыгарганы да азырлай турама. Кеткен жылда докторский диссертациям жаклап келгенли 2-3 жыл болот. Ол жылга да словарланы кураган заманда калай көп маганасы болгон сөздөр барла, эки түрлүү маганасы болгон сөздөр барла, бир сөздөрүнө курайтымда маганалар чыккан сөздөр барла. Аланы калай куралдыктын үстүнөн аңга да илмий тинтүү иштерин бошап, аны да азырлаганма. Ол себептен 7 жуук китабым болот, 100 артык да илмий тинтүү ишим болот. Аланы жыйыштырып чыгарып барга керекти. Бизде институтта типография ишлемейт саатта. Биз кесибизди ачабызга, кесибиз күрөшүп чыгарга керек болот да, ол бир кесек ишибизди токтоткан этет. Кыйын барабыз, кесибизди ачабызга чыгарга керек болот да. Ол кесек кыйын да. Болушлугу этерге жатат. Адам кишиге жок айткан согусу. Мен кишиге да ишин чыкса ийип болду. Болушайым дегенге да угай деректүлбүз. Ол неде десең, ол бүтөө мени кесим ишим түлдү, ол миллетке жарган затладыла. Сөз үчүн бир китабым ичинде, мабу доктор диссертациям ичинде
жылан да болсун, жерде жүрген жануар да болсун, ийнек болсун, сыйлы сүйекле да калай даражаларына берилге керек болсун. Артны конституциясына көре көз чуңуру, сырты, мулдасы аны орус тилге, англис тилге да көчүрүп аланы хазырлаганма. Көп затты, көп сөзүн жыйганма, ол чыкса биздин милletimizге да сокталага, кимге да жарар зат эди. Ну чыгара алмай турганга аңга барын ачка керек бол турадансы. Мені алай бір түрк китабым шығарға қазыр етіп тұрама. Аны бұла жеті китапта қазыр бола, төртісі шыққандыла. Төртісін шығарған етерік ме. Аны тішінде да сен айтқанша, мен кетче сави замамынан бері назмыла, хапарла, мемуарла жазама. Мені есімі тінту институтқа кеткелікке. Институт оқыған заманымда литератураны оқытқан ұстазларым сен литератураға барлық болса деп алай ұмыт етіп тұр елі. Алай болса да мен аспирантураға кірге барғанымды Ахматов Ибрагим Хазбекович деп академик Малқарлы алай айтты. Милетіні, милетілген көксіген тілді, тіліні айнытса милет дүниядан кетмейді. Сен тілбіле күрешілге керексе деп ол мені ол ұзғай ашырған еді да. Мен аны тындырдым кандидатскейін докторлығын дейтіп. Сатта да институтта ішлейме, қайсы қанатланы аты бізні тілді қалай аталғаны, Алла ішіне алғанма да, аланы суратларын да салып, сабилеге ингіліс тілді де, орыс тілді де, қарачай тілді де жазып, анында китап етерге, анында мұратым барды. Ол да 400-ден артық жып-жықтыны аты, қанатланы аты кесібізні тілді жиылып, қазыр еткенменді. Ну мен бүгін біз 8 мартқа атап, ен мен сағыш еткен бұла, кесіні анасын сүймеген, кесіні анасын бағалатмаған. Артықсыз да қарачай жашыла, қызыла, бізні милетті, қалған милетті де болыр, ен бізні милетті ем айырып, бұлай қарасам, анасына таңсық болып келмеген кеткен жерінен мен Аллай адамны білмейме. Бізні адетлерімізді башқа милетлерден башқа, бізіні өргеткен зат, нек десең, бізіні жашыларымыз жұмышақ жашыла, халал жашылалла. Аналарына игеділі, егешілеріне игеділі, қызларына игеділі. Мен әлледі айнанып, мавлай хардат жиып айланған заманымда да сейірсеніп, қуанып, көпті қызым, қызым ұдақ етмейме деп, қарнашты атада күрешеділі. Бізіні қызла да, анала да кемсі сүйерлі балаларын, жашыларын алларына қарап, Сонра егітті дейсе, мен да оқыруға керіп, бірінші анамнан айырылғанымды, таңсық бола тебірегенімді, бірінші курсыда, саби заманымда, мен да кетче заманымнан азымыла жазы едім. Анаға да, ұстазыма да атап. Алайы мен бірінші мабылай печаттан шығып, анама таған назмыны, аннан башыларға үзілейме, назмыларымы еркелік берсен, мамыны оқыр едік. Сөз түшінгем, а бірінші назмым, анам. Ана, мен сенген азымы жазарға, қолыма қаламалама, жүрегімде сүймеклігіме, әткем назымымда айтама, қайры барсаң да, қайда тұрсаң да, жылуыңла жылыта, бұлытну чачып тиген күн кебек, жашау жылымы жарыта, кече жұқысыз, күндіз тыңғысыз, бек көп қиналы бөстірдің, мелхум құрметлі әркен жашауда, ұллы қуанышға жеттірдің. Әнді ой балам дедің сен менге, кең жарық жолға шығардым, милетің бұла мұратың тола, туған жұртыңы қуандыр. Сонра бір талай заман кетіп, әсілерек бола тебіреп, үйге келе кетіп, таңсық бола тұрсам, сонра дағы да бұлай назмыла жазған Махмат. Таңсығымы алыр ем деп анамдан, мен келгенім бек ұзақтан, сонра анаңдан таңсық алаламыса, Тамлан үшін бүгін солып қалаламса. Түз айтаса, алай болар. Қыңғыр қарап бір сөз айтса да нөгерім, ұнутталмай тұқсып тұрат жүрегім, таяқ алып ұрса да анам, болат жараға жараған шабалхам. Алай болар. Анан кесім таңсып болған күлімді, дағы да анама бұлай назмы жазамада, сөйлешкен етем анамла. Анам жаным, не етесе, қайсы балаңа сағыш етесе, қайсы балаң жаныңа жарап, сені жүрегіне хош етеді. Сүйеме десем, анам сені, күлірлеме адамла, ана сүймекілікіні қатында қалайға тартырла базымалла.
Кече да күнді анам сенге, баса да сағыш башымы мені, ана еткен сағышланы қатында, қаллай бірде базмандас мені. Алыңа қарай ұмыт өте, алғындача қарай алыңа, жүрегімі жылуын берерге, сен берлік жылу базманда қалайды. Дүния башында анам, бармыды аллай базман, сені бағаңа тен болырға базған. Мен аны сорға іздегенін, аллай базман жоқ деп, аны да жазып тұра салайға, ол белгілі де, анаға сүймекліктің өлшесі жоқты. Біз 8 мартыға, біздің милеті, біздің жарсын, малқар милетіні 8 мартыға көчіргенділі Азияға. Таулыла да, біз да көп жылланы 8 мартыны алай ұлу байрамға санамай тұрғанбыз, етерге де іздемейлі ала малқарды еткен детмейділі. Алай болса да, жашау хаманда алға барады, бұда бір иген байрамды да, балала аналарын ескеріп, еткен қиылларын алаға гүлле келтіріп, егечлерін еркелетіп, ол байрамда жене бара болыр. Алая бил малқарлын көчіріп, біздің милетті тишіруларымыз Азияда қиналған есіме түшкенде да бұллай назымы өткенме, аны да бір оқиым, Ахмат. Ертеңеде 5 сағатта ноябрда қарачайда терезелі қаты-қаты қағылдыла. 28 мин сабиге сатлық таңға салындыла. Ата жұртсыз Азияға атылдыла. Келгінчін адам ашаған атқа чықтыла. Сабилей жүреклері сындыла. Аталары қазаватта қалдыла. Барысы аштан өлген атқа чықтыла. Ерттеден ингергедері ішлейділі. Аны үчін бір да қалмайдыла. Қабырла да көптен көпке көбейе, милетім да аздан азға азая. Эй, мелхум дүния, не күнге қалдың? Жүр жеріме не үчін күсеттің? Қара суымы түшлерімде балсыттың? Жүрегіме көп жерлеге жарсыттың? Жеткен қызла оту көрмей кеттіле, өлімлені ем ачысын көрділе, ырысқылы қарачайдан айырылып, қарча жұртларын күседіле. Жашларыбыз ұрыш түзледе жан бере, анала қалдыла алаға термеле, сабилеге замансызлай чал ұрдула, нарт ойылан атларын ұнұттула. Қыз сабиле гинжи көрмейділе, қолларына алғаллары чүгіндүрділе, түтін өскен сыртланы бұқы солуй, башчықлары хастан көрінмейділе. Қазақ түзледе башларын өрге етмегеллей, жүреклері біріги сөзіні ешітмегеллей, көзлері өлімден башқа көрмегеллей, төлі өсті, сындырып көллеріне жетмегеллей. Хаман ата жұртқа хапар сорғаллары, қарачайны күсей жылағаллары, күн сайын бірін қабырға салғаллары, кім жуап етерігін бүгін да айталмағаллары. Бұлайда біздің милетіміздің тәсілігі жоқты, қиылық нуасын ағамыз. Енді бұлайда түзді ішлеп біздің милетіміз, біздің милетіні қиын күнінде балаларымла аланы ашлықтан сақлап, қиылықтан сақлап, жалларын аямайын, бізні қарачай түшірір алабызны қиыны бейгұлуды да 8 март жоқлаша анды ескерге керек біздеп, аны ескерліге емді. Анс хаманда қиылыққа кесің байлап тұрға да болмайды адам. Аны да ұнута, қайдан башқа затқа да ес бөлі келге керекті болыр. Аны тұшында да мабу темағаныға тигені бізден ары, мабу Волгоградтан алып келген мені сауғам. Бізіне қарачай жігер түшіруларымызны, қазаватта қалай ұрыш еткерлерін, дочери қарачаяна франтаға чешсені байын орысша, мабылайда да китапқа әлмеме Минитау журналға малқар таулыла чығарған еткерлі қарачайны жігіт түшіруларын деп, мен жазған илму түнту ішімі. Анда мен Волгоградта мол хапарланы айтқанымнан сонра дағы да бізні милетні жұртта ұрыш еткерлеріні үсіннен айтқанымнан сонра мабылайда еркелені Залихат, еркелені Зафира, еркелені Зоя, ебзелені Фатима, мабылайда 15-16 қызыны үсіннен жазғаным анда мен бұланы үсіннен хапар айтқанымды өрге тұрып, хар сұрып, алай тыңлаған еділе.
бу конференция бошалганынды ансамблея народов России деп. Биздин миллетни урушта казалат эткен үсүнүн да айткан эдим. Аны үсүндө айырып биздин карачай жигер түшүрүүлөрүбүз урушта калай үлүш алганларын үсүнүн да айтып, сонра ол конференция бошалганынды мени биринчи орунну берип, мабу немени сауганы сиз сорганыңыз үчүн айтама, бу сауганы муга да китапла да башка саугалар да болуп мени сауга берген эдиле. Мол түшүрүүлөрүн үстүнөн айтып бошалганымды. Да, сауагыңыздын ызы калын болсун. Бу Сталинграддын белгиси де өмүр дүйнөнүн башында. Түшүрүүгө этилген. Ол да ана карнашын, эр кишисин, жашын аскерге ашырып, кеси да кол каплы этип, ашарык этип, казават этип. Экинчи сауга Маблайда сиз айткан сорган саугаларынын бири имени Махмута Кашкари деп, Кашкари деп мусулман түрк тилени менталитети аны калай маганасы болгон түрк тилден качы өмүрлөрдөн бери келгенин кайсы түрк миллети кайсы түрк милletке жуук болгонун айгаклап 11-чи өмүрлөрдө жазган айтылып турган илмучунун аты Кашкариди. Муну алганым өчүм бизге бери коңгурау кагып түрк милletлерде туркасоид Карачайда бир хабар жазган бар эсе бир хабарла И8 деп айткан эле да, сонра малкарла мени коңгурап кагып, жокмут бир 4-5 хабар ийерик дегенлеринде мен 4 хабарым ийгенме. Хабарларым мабу китаплада да чыккандыла, газетте да чыккан, итне алгышы, кол капла, садака, рамазанды күчүкчүгү деп сабилеге да уллага да жарарча адамла кеслерине үлгү да алырча, анасына ыйлыккан жаш деп да хапарым барды алайда, ол да керти болгон затты. Мол хапарланы ийгенимде эки хапарым бир үчүнчү орунну, бири экинчи орунну алат да, сонра эки орунду да бир бирине келиштирип экинчи орунну берген деле. Кыйырда мабу Чарли Чаплин деген мабу сауганы Казанда түрк милletлеринин үстүндө түрк милletлери жазмабла күрөшкөн адамдардын жыйгалдарында анда аналага аталган назмаларды окуганымды берген деле. Муга грамоталары, башка саугалары да бар эди. Но литературный адамды бермей, мачарлы артистине берген эле. Ол да назмаларды ийге окуганды. Аны үчүн берген болла. Анда о заманда алган Казанда. Сенин назмаларыңда көп түрлүү темалар бардыла, ма ата журтунун үстүнөн, ананын үстүнөн кайдан дагы да болурла бир эшитсең. Энди карт анасы була өскөн сабийине насыптуу болмас да, анын карт ананын жылуу калай теренди, калай унута алмазлык күлөлө да карт анада турган көзүлөрүң. Сонра карт анам эсиме түшүп, карт аналага атап да былай назмым барды, карт аналага атап окуйма буланда. Бачка аягында өскөн кертме терек, карт болганса сыңгандыла бутакларың, алгындача болмайса энди керек, сууклага төзө алмайды салларың, көп деле кыйнайдыла тамгаларың, күн аманга кемирелле жараларың, белги бере деле келген жылларың. Келеме да бир бек мыдак болама, сонра күн жарыкта хаман санайма, кичечкиле улуурактан улула, төгерегиң жаш төлүдөн толулла. Төгерегиңи алгандыла бугойлай, жер ургалай кысыла, сууктан саклай, тамырларыңдан барып жетеклеге жашау, жүрөгиңе бере деле сени ала жылуу. Сагышландым, карт анам түштү эсиме, сукландым, чагып келген жетеклериңе, сагышланып, карт анам түшүп эсиме, карт анамча сыфатың туудукланы бетинде. Картланы жолларын туудукланы бетинде. Мыдахлык кетти сора сени бек улуу мактау, өмүргө төлү коюп жашауңда билемсе келлик өмүргө койганыңы жашау. Бул карт аналага этилгенди. Карт аналадан да сора да түшүрүүлөр устазлар да болуп, анала да болуп, эгешле да болуп, күрөшле да, бул да устазларга этилгенди. Устазыма карылгач баласына үрөткөнчө сен үрөттүң мийикликке учарга, адаргы көзлөгө илипин ишлегенче сен жол көргүздүң маңга жырларга. Эбине түшүп мен учалырмамы, ол сен көргүзген сейир мийикликке, терсейип кетмей баралырмамы,
Билимим жетип жыр тизгилледе, о устазым, унуталмам сөзүңү, катадыла канатчыкла учууда, сууда кесине күчнү жүрүшнү табады хаман алга барууда. Бу да устазлага тилгенди. Булай да дагы да жетип келген кызчыкларга да аланды унутмайык да, эркеленип булай уруклардан чыгып ана тасау болуп келген кызчыкларды көргөнүмдө да булай тизгелесиме түшкөндө эле муну да окуйум. Бу неде, неде гүзель газель, бу көзлөгө табармыса сен сөз, санынын субайлыгына тиймезми көз, жукламайын жазарма муңа газелли. Бу неде, неде бу орелок, бу чачланы толкунча төгүлгөнү, бу неде жашыл дүнялык көзлөнү, кирпиклени салкынлык эткерлери. Фатима, заманыбыз жетти. Назмыларың бек терең маганасы болганын да билдик. Сенин назмыларың мындан сура да көп болула. Мабу жуоклашып келген 8 март байрамында да мен сени алышлайма. Назмыларың да ызы калын болсун. Көп жаз, китаплар айтып чыгарсаң да биз алардын үстүнөн капар айтырбыз. Ишиңде эже чимне тежейбиз. Алай дагы да берүүбүздүн аягында сенге былай бир сөз бермей калай коеюк. Бу өсүп келген төлгө биздин миллетибиз жаңырып барат да, өсүп келеди. Бэки төлө да өттү о кыйылдыктардын үсү беле. Энди була жаңы адамлар, жаңы кызлар, жаңы төлү келе турат да. Алага былай бир найтырыгың бар эди. Кайдам аталага, аналага да болур айтырың. Бүтүү аналага көп жылланы жашасын дерикме. Азияда көргөн кыйылдыкны бизге Аллахын кайтарып бермесин бизни аналага. Эгешли кызла, анала, карнашларын сыйын көрүп, аталарын сыйларын көрүп, атала карнашла аналаны эгешлерин сыйын көрүп, жашар күлдерибиз көп болсун, көп жашасыла. Сау бол Фатима. Сени мабулла аламат алышларыңа мени кошарым жокту. Мындан ары тынчтыкта, рахаттыкта жашар күлдерибиз көп болсула. Бүтүү аналага да, өсүп келген төлгө да, кызлага да мен улу насып издейме. Рахатлык болсун, тынчтык болсун баарыбызга да. Баарыбызга. Муну була биз берүүбүздү бошойбуз, эсен көрүшөйүк.